Арханың кербес сылу көкше тауы, дамылсыз сылу бетін жуған шауын, жан жақтан ертелігеш бұлттар келіп жүреді біліп кетіп есен сауын. Сексенгіл көкше таудың саясында әрғайсы алтын кесе аясында, ауасы дертке дауа жұпар исін көкірек қанша жұтсаң, тоясын ба деп. Сәкен Сейфуллин жырлағанда, ассалаумағалейкум, сол сұлуда әсем көкшенің көрікі көрікті көкшенің тұрғындары, біздің жерлестеріміз, құрметті ақмолалықтар, көкшетаулықтар, бүгін 18-ші қыркүйек, тағы да бір жаңа аптаны бастап жатырмыз. Апта сәттілікке, толағай табыстарға, жақсы сәттерге толы болсын, әлемге нұрыңызды күннің шуағы сияқты шашуды ұмытпаңыздар. Бұл көкше нұры танымдық сазды бағдарламасы, оның жүргізушілері керемет Вероника және де мен Нұрлан. Алдағы бір сағат көлемінде келген қонақтарымызбен сүбелі сұхбат өрбітіп, әдемі эфир жүргіземіз деген ойдамыз. Солай ма? Да. Доброе утро, акмолинцы и кокшетауцы. Желаем вам сегодня легкого подъема, хорошего настроения, вкусного завтрака, отличных утренних новостей. Пусть утро начнется с доброй улыбки, приятного воспоминания, хорошей новости и чашечки бодрящего напитка. Оставайтесь сегодня вместе с нами. Я дұрыс айтасыз, Вероника, құрметті телекөрермен, біздің арнамызды қосып қойып, шай ішуді ұмытпаңыздар. Енді біз көкше нұры танымдық сазды бағдарламасының шымылдығын әдеттегідей әсем әнмен ашамыз. Қабыл алыңыздар. Барып көнермін қайғына мұнау, өліме қарай бірге
Я қадырлы көрермен қауым, осылай әсем әнімізді тыңдап алдық. Арнамызға жаңадан қосылып жатқан тағы да телекөрермен болса, баршаңызға қайырлы таң тілейміз. Бүгінгі күндеріңізде тек қана сәттілік тілейміз. Табысы да берекелі, мерекелі болсын дегім келеді. Енді әркім таңды әртүрлі бастап жатады. Біреулер жаттығу жасап жатыр, біреулері кофесін, шайын ішіп жатыр, біреулері біздің арнамызды қосып қойып тамашалап жатыр. Ал енді біреулері еріншектікке салынып, жалқаулыққа салынып, әлі де жылы төсектен тұра алмай жатыр. Сондықтан құрметті телекөрермен, таңның берекесін ұмытпаған жөн. Сондықтан ерте тұрыңыздар, ерте жуыныңыздар, қамданыңыздар, баратын жұмыстарыңызға асығыс үгіс емес, 5 минут қалғанда емес, ертерек қамданып баруды жазсын. Енді бүгін 18-ші қыркүйек тарихымызда әлемде қандай оқиғалар болды дегенге келетін болсақ, бүгін жалпы халықаралық суға мониторинг жүргізу күні екен. Америка 2003 жылдан бері атап өтіледі. Бұл мереке Американың таза су қорының бастамасымен экологиялық мереке ретінде белгіленген екен. Бүгінгі таңда ол ақпараттық арнайы бағдарламаға айналып, қоғамның қоршаған ортаны таза ұстау су ресурстары проблемаларына қатысты білімін көбейту үшін бағытталған екен. Және де бүгін 18-ші қыркүйек Австралиядан бастап ақшқа дейінгі көптеген мемлекет чизбургер күнін атап өтеді екен. Аңыз бойынша 1920 жылдары Лионел Штернбергер есімді жас аспаз Пасадендегі, яғни Калифорния штатындағы дәмханалардың бірінде алғаш рет гамбургерді байқамай күйдіріп алады. Алайда ол қатты күйіп кеткен етті қоқысқа тастаудың орнына оның бетін ірімшікпен жабады. Иә, бұл гамбургер қонақтарға әрине қатты ұнап, түбінде бұны жаңағыны чизбургер деп атауымен осылай чизбургер дүниеге келген екен. Не, қызық. Интересно, у каждой страны есть свои особенности и праздники. Вот, например, в Японии сегодня день почитания пожилых людей. Очень важный праздник. В Армении день астрономии. В США день уважения, день первой любви. А еще у них праздник день путешествующих деловых женщин. И вот в Индии еще праздник семейного счастья Тиджт. Такие приятные, значимые праздники в этот день. Скажи, Нурлан, а какие праздники тебе понравились сегодня, которые прозвучали? Негізі маған ана Япониядағы жаңағы қарттарды құрметтеу сол ұнады. Бізде де осы бірінші қазаннан бастап, яғни қазан айы бойы осы қарттар күні аталып өтеді. Бүкіл Қазақстан бойынша сол кезде бір жаңа бір соғыпты іс болып табылады бұл. Сондықтан осы маған қатты. Және де тағы да бір айта кететін жайт, бүгін глитвейн деген иісі күні екен. Глитвейн дегеніміз қыздыратын әсері бар заманауи әрі тәтті сусын ғана емес, хош иістердің жиынтығы. Ол осы ерекше иісінің арқасында танымал. Глитвейнді әзірлеу рецептілері көп және әрқайсысы әртүрлі жасалады екен. Бірақ барлығының дерлік құрамына хош иісті қалампыр, теңіз жаңғағы, даршын, бәден және зімбір қосылады. Сол себепті бүгін үйіңізде қандай тәтті тағамдар мен сусындар барын тексеріп, оларды көбейте түсуіңізге болады екен. Иә, осындай бір қызықты деректер, қызықты оқиғалар әлемде болған. Елімізде де біраз оқиғалар болды. Енді одан әрі білімімізді, ақпаратымызды жетілдіру мақсатында біздің әріптестеріміз осы Көкшенұр танымдық сазды бағдарламасына сіздер үшін арнайы айдарлар дайындаған екен. Солардың кезекті бір санына ауыссақ, құрметті телекөрермен қабыл алыңыздар. Сегодня, 18 сентября, отмечается Международный день электронной книги. Ежегодный праздник создан по инициативе Overdrive, американской компании, занимающейся цифровой дистрибуцией электронных книг, аудиокниг, музыки и видео. Международный день электронной книги начали отмечать в 2014 году, чтобы популяризовать чтение книг с электронных устройств. Электронные книги позволяют нам не расставаться со своими любимыми произведениями и читать их где угодно. Хоть на диване в собственной гостиной, хоть в самолете на высоте 10 тысяч метров над землей. Они помогают сэкономить место в чемодане, их нельзя потерять или повредить. А чтобы начать читать, достаточно лишь нажать кнопку. Также сегодня отмечается Всемирный день мониторинга воды. Ежегодно 18 сентября, начиная с 2003 года, отмечается Всемирный день мониторинга воды, или же Всемирный день мониторинга качества воды. Этот экологический праздник, учрежденный по инициативе Американского фонда чистой воды, к настоящему времени стал информационно-образовательной программой, направленной на повышение осведомленности общества о проблемах водных ресурсов планеты и участии в защите от загрязнения. В 1975 году запущен в эксплуатацию Копчегайский
Акмолинский фарфоровый завод, являющийся единственным производителем фарфоровых изделий на рынке Казахстана. В 2010-м вышла в свет книга «Сердце, отданное народу», посвященная столетию общественного и государственного деятеля Мухаммедгали Сужикова. Я құдырмет, қадырлы көрермен қауым, жанаған әріптестеріміздің дайындаған айдарын көріп тамашаладыңыздар. Ақпараттарыңызды одан әрі жетілдірдіңіздер деген ойдамыз. Арнамызға жаңадан қосып жатқан тағы да теле көрермен болса, баршаңызға қайырлы тілейміз. Енді бүгін 18-ші қыркүйек дүниеге келген жақындарыңыз, туған туысқандарыңыз, ағайын туыс бауырларыңыз, жора жолдастарыңыз, әріптестеріңіз деген сияқты кез келген салада қызмет жасайтын жақыныңыз болсын, досыңыз болсын, яғни дүниеге келген адам болса, біздің арнамызға хабарласыңыздар, біздер туған күнімен құттықтаймыз. Ол үшін бар болғаны экран бетіне нөмірлер көрсетілген WhatsApp желісінде жұмыс жасайды. Онымен қоса бізге де қоятын сауалдарыңыз болса, арнамызға бұйырса, жаңадан қонақтарымыз келеді, соларға қоятын сауалдарыңыз, сұрақтарыңыз болса, ұялмай, қысылмай, қымтырылмай хабарласа беріңіздер деген біледі. Иә, құрметті телекөрермен, енді әркім мысалы таңды әртүрлі бастап жатады. Біреулер жаңағындай таңертең ерте тұрып майдың иісін шығарып жатады, бауырсақ пісіріп, құймақ пісіріп деген сияқты. Енді біреулер апыл-ғыпыл шайын іше салып бірден зытып зыта жөнеледі демекші. Әркім әртүрлі бастап жатады. Жалпы сонымен қатар әр үйде әртүрлі салт-дәстүрлер бар. Осы салт-дәстүр демекші біздің келесі айдарымызда осы салт-дәстүрге байланысты, сондықтан назарларыңызға ұсынамыз, қабыл алыңыздар. Ирландцы приветствуют друг друга поднятым кверху указательным пальцем, затем кивают головой или жмут руки. Теплые объятия при встрече здесь не приняты. Завидев знакомого, ирландец скажет «слонат», и это означает прежде всего пожелание здоровья. Похожим словосочетанием ирландцы и заканчивают разговор «слонлят» — это «до свидания». И тоже пожелание здоровья. По старой ирландской традиции приветствие и ответ на него должны звучать по-разному, также и со словом «спасибо». К своему ответу нужно добавить приумножение благодарности, дословно «пусть будет все хорошо у тебя, спасибо», «пусть будет 1000 раз хорошо у тебя, пожалуйста». Главная изюминка ирландской культуры – народная музыка и танцы. Ирландские сольные танцы с энергичными движениями ног известны во всем мире. В этой стране очень любят проводить шумные ярмарки с музыкальными представлениями и спортивными состязаниями. Здесь же можно вкусно и сытно поесть. Кухня Ирландии по-народному проста. Рагу из картофеля, маринованная сельдь, колканион. Блюда из капусты и картофеля. В канун Нового года ирландцы не закрывают двери домов, чтобы в гости к ним мог прийти любой человек. Главный государственный праздник – День Святого Патрика, 16 марта. Приход весны встречают парадами и карнавалами. Ирландцы одевают зеленые одежды, шапки лепрекона и украшают себя листьями трилистника. В каждом городе царит атмосфера радушия и всеобщего веселья. Дети бәрі тәтті-тәтті бәрі басында Уақыт өте кете бұы қалады басыла Бірақ өзгеше ерекше бөлекше біздің жай Себебі сиқыр көпір бар арада расында Түсініп ал, сезініп ал Менімен болады өмірің бал Қабылдап ал, ұғынып ал Бұл жолы айтқаным келеді дәл Себебі екеумізге не керегін білемін Алыстамай сондықтан Жанымда қал, жаным ау Сен уайымдама Түсінетін мен ғана Ал мені тек сен ғана Тек сен алаңдама Сенші маған, келші маған Әндетімін сені сағынғанда Теңетімін әппәғат қан таңға
жүрегімнің жарып шыққан әні бол, мейірімге толы өмір мәні бол. Болшы жаным, бол жақын жаныма. Әндетемін сені сағынғанда, теңетемін әппақ атқан таңға. Жүрегімнің жарып шыққан әні бол, мейірімге толы өмір мәні бол. Болшы жаным, бол жақын жаныма. Әдетте сені берік беру керек жүрекке. Көрейік сүйіп от сезімге жанып күйіп те. Қолымнан ұста сеніп жаным маған еріп көр. Жетелеймін екеумізді тек биік-биікке. Түсініп ал, сезініп ал, менімен болады өмірің бал. Қабылдап ал, ұғынып ал, бұл жолы айтқаным келеді дәл. Себебі сені ғана шын жүрекпен сүйемін. Сондықтан алыстамай жанымда қал. Жаным ау, сен уайымдама. Түсінетін мен ғана, ал мені тек сен ғана. Тек сен алаңдама. Сенші маған, келші маған. Бұл әсемен екеуміз жайында. Айтшы маған, жүрегің дайын ба. Айтылар сөздердің бәрі айтылды. Арғы жағын өзің ойлап пайымда. Айналмасын шын сезім ойынға. Әндетемін сені сағынғанда. Теңетемін әппақ атқан таңға. Жүрегімнің жарып шыққан әні бол, мейірімге толы өмір мәні бол. Болшы жаным, бол жақын жаныма. Иә, қадірлі біздің сүйікті көрермендер, біз сұхбатымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгін арнамызға жаңадан қонақтарымыз келіп отыр, солармен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Бүгін арнамызға Сақтағанова Айнаш Манаповна, және де Қабдылхарым Айлана Жастауренқызы, 7-ші А сынып оқушысы, және де сол кісінің ұстазы келіп отыр екен. Қош келдіңіздер. Таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Сәлеметсіздер. Таң қалай етіп жатыр? Таң өте тамаша, ауа-райы да өте жақсы, сондай қуанышты, жақсы сезімдермен сіздің тікелей эфирларыңызға келіп отырмыз. Рахмет шақырғандарыңызға. Бүгін арнамызға осындай Айлана Жастауренқызы келіп отыр екен. Сіз біздің Қазақстан Республикасы бойынша дарынды балалардың қатарына енген екенсіз. Қош келдіңіз, сізбен өзі сұхбат өрбітудің өзі біз үшін мәртебе десек болады. Қалыңыз қалай? Жақсы. Қазіргі таңда 7-ші сыныпта оқып жатсыз. Өзіңіз туралы айтып берсеңіз, отбасыңыз туралы, өзіңіз туралы бізге айтып берсеңіз. Менің аты жөнім Қабдылхарим Айлана. Мен 7-ші А сынып оқушысымын. 21-ші мектеп лицейін оқимын. Менің отбасымда 4 адам бар. Інім, кіші. Әкем үйдің отағасы, анам. Және де інім менің артымнан еріп келе жатқан. Бұл жерде сіздің жаңа өмірбаяныңызбен танысып шыққан кезде, жаңа ініңізді өзіңіздің артыңыздан қалдырмай, кітап оқытып, солай жақсылыққа баулып жүреді екенсіз, иә? Айнаш Манаповна, вообще расскажите, пожалуйста, с чего начинается ваш день? Ну, так как я учитель, так как я педагог, мой день, конечно, начинается с чашки хорошего кофе, с хорошего настроения, с бодрящей зарядки. И школа, мой класс, мои дети. И практически весь день, мой день проходит в школе, первая смена, и во вторую смену уроки. Ну, как бы, вот так вот. Вы даже зарядку делаете по утрам, да? Успеваем. У меня есть еще внучка, маленькая внучка моя пошла в этом году в первый класс. Утром мы успеваем ей заплести косы где-то. И вот таком вот. Енді Айнаш Манаповна, өзіңіз туралы айтып берсеңіз, сіз еңбек жолыңызды қалай бастадыңыз, және де мамандығыңыз бойынша қандай пәннің мұғалімісіз?
Енді бұл айтқанда мектеп ішінен басталды. Осындай айланы сияқты кезімде орыс тілі әдебиет мұғаліміне ғашық болып, я была влюблена в русский язык, я была влюблена в русскую литературу. Я тогда уже в 7-8 классе я приняла решение, что обязательно я буду учителем русского языка и литературы. В 87 году я поступила в университет имени Шуханова Алиханова, в 93-м закончила. И вот, ну, не считая декретных отпусков, я практически работаю в образовании. 18 лет педагогического стажа, орыс тілі әдебиеті пәнінің мұғалімі, 21-ші мектепте сабақ беремін. Сол 18 жыл болып қалды дедіңіз, иә? Иә, енді оның толық 18 жылын бұл мектепте жұмыс жасап жатқан жоқпын. Жаңағы немереме байланысты осы мектепке 1-2 жыл болды ауысқаныма. Түсінікті. Ал Айлана, өзіңіз туралы айтып берсеңіз, бос уақытыңызда немен айналысасыз, мектепте қандай оқушысыз? Мен бос уақытымда домбырамен ойнаймын, сурет саламын, би билеймін, ән айтамын. Мен сонымен қатар мектепте дарынды балалар 2022-ші қатардамын. Сабағымды үздік оқимын, белсендімін. Мектептегі іс-шараларда ән айтамын. Назерде қарап отсақ, біздің үстеліміздің үстінде қаншама сіз алған мадақтамалар, грамоталар, дипломдар жатыр. Осылар туралы айтсаңыз бізге, кеңінен қандай жарыстарға қатыстыңыз? Мен түрлі олимпиадаларға, конкурстарға қатыстым. Қала, облыстық, республика деңгейіне жеткен жетістіктерім бірінші, екінші орын жүлделі алдым. Мысалы да Абай Құнанбайұлының оқуларында бірінші дәрежелі орын. Өлең сөзінің патшасы сөз сарасы дейді, иә? Одан кейін мадақтама, ғылыми жұмыстан бірінші екінші орын алдым. Одан кейін мәнерлі оқу сайыстарынан бірінші екінші орын алып жүрдім. Зерде? Иә, Зерде жұмысынан. Күзгі марафон мен жетістіктерге жеттім. Демек, осындай 7-ші сынып оқып осындай үлкен жетістікке жетуге сізге не түрткі болды сол осыларда? Менің анам барлық сайыстарға қатыстырып. Анаңыздың байланысты, анаңыз айта ма, қатыс қызым? Жоқ, олай бірақ өтпейді. Өзімді кішкене. Өзіңіз талпынасыз. Өзі өте белсенді бала, өте талантты, өте дарынды, сондай жауапты, мен қатса, мен барам деп, сондай өте тамаша, өте дарынды балалардың бірі. Қазақстанда осындай балалар көп болса, еліміздің болашағы жарқын болады. Иә, солай. Өзі талпынып тұрған кезде, өзі ұмтылып тұрған кезде неге қолдамасқа дейсіз ғой? Және анасы өте сондай жауапты, сондай отбасы керемет үлгілі, сондай бір тамаша отбасы. Екі жақтан ата-аналар да бар, ата-әжелері де бар. Сондай жақсы тәлім-тәрбие алып, сондай ыстық ілтипатын алып ата-анасының, сондай бір жақсы отбасы деп айтуға болам, класс жетекшісі ретінде. Өте керемет. Енді жаңағы республикалық деңгейге де шықтыңыз сіз, иә? Осы республикалық жарыстарыңыз туралы айтып берсеңіз, қай өңірлерге бардыңыз, қандай балалармен танысыңыз, сол кезде мысалы басқа өңірдегі сіз сияқты дарынды балалар қандай екен, мықты ма екен? Республикаға, республика сайысына, Алматыға, Астанаға бардыңыз. Қандай сайыстар болды? Ол ғылыми жұмыс. Сол туралы айтып берсеңіз, қандай ғылым, не қорғадыңыз ол жақта? Ғылыми жұмыста мен Зерде, яғни қолөнер оюларын қорғадым. Сол бойынша бірінші орын алдым, екінші орын алдым. Көптеген балалармен таныстым. Өте дарынды, өте жақсы. Ұнады. Расскажите, пожалуйста, побольше об Айлане и как часто вы с ней выезжаете на олимпиады, как давно вы у нее являетесь классным руководителем? Классным руководителем Айланы я являюсь с прошлого года. Она буквально до учебного года, она сама позвонила мне: «Айнаш Манаповна, я Айлана, я хочу быть старостой класса». И, в общем, она такой ребенок, который заявляет о себе. И вот 2 года, да, я у Айланы классный руководитель. По всем предметам у нее довольно хорошие результаты. Она подтверждает свои знания, подтверждает, вот, пожалуйста, налицо все.
участвует во всевозможных внеклассных мероприятиях, mm-hmm. где домбровый оркестр, где хор, где эстрада, где танцы, везде у нас только Айлана. И mm-hmm. я очень довольна, говорю ей большое спасибо. Я думаю, она дальше продолжит. Ответственная очень, замечательный ребенок. Mm-hmm. Я даже слышала, что ты являешься ведущей, mm-hmm. тебя приглашают, да? Да. Как давно? Вот год назад. Год назад? Mm-hmm. Это mm-hmm. потрясающе. А yeah. ты среди младших учеников ведущий? Как бы в среднем звене в этом году была. Да? Да, теперь попробуем в старшем звене. Думаю, получится. Кандай эшаралар жүргүзөсүз сонда? Бірінші қыркүйекте, және де бастауыш пен қоштасу деген сияқты. Сонда өзіңіз өткізесіз, өте керемет. Және де сіздің тағы да бір қырыңызды айтасыз, сіз модель екенсіз. Иә, сол туралы айтсаңыз. Мен киім дүкендерінде модель болып жұмыс істеймін. Охо, керемет. Сонда барлығы қалай көресіз? Барып жүрем бос уақытында. Сізде деген бос уақытта жоқ шығар, жаңа кітапты оқисыз, мектепте үздік оқисыз деген сияқты. Енді және де мысалы жазыпсыз, болашақта енді жаңағыдай осылай болсын, кішкене болсын, өзімнің артымнан із қалдыру үшін жаңағыдай елге қызмет жасап жатырмын деп. Болашақта қандай арманыңыз бар, қандай мақсатыңыз бар, кім болғыңыз келеді? Мен әуелі сабақты үздік бітіріп, жақсы бір оқу орнына түсіп, медицина саласына түскім келеді. Медицина. Адамдардың денсаулықтарын емдеп, олардың жүздерінен күлкі кетпеуіне. Бар адамдарды бақытты және дені сау болғысы келеді, Айлана. Арманы сол. Медицинаға барғыңыз келеді. Еліне, халқына адал және сондай қызмет еткісі келеді. Арманы. Расскажите, пожалуйста, кто готовит учеников к Олимпиаде? Ну, в основном непосредственно к Олимпиадам детей готовят в школе учителя-предметники. Uh-huh. Вот если ученик участвует по Олимпиаде по химии, готовит учитель химии. Uh-huh. Допустим, если Олимпиада по истории, готовит учитель истории. Uh-huh. А вот в прошлом году Айдарова Лязат Кукенна готовила Айлану городской Олимпиаде по казахской uh-huh. литературе, да? И Айлана заняла второе место, да? Uh-huh. Прошла на областной тур. Uh-huh. Вот такие вот результаты были по предметным олимпиадам в прошлом году. Uh-huh. Я слышала даже, что вы как классный руководитель сами выезжаете с ней на все олимпиады, да? Да, когда руководство послает. Почему вы так решили? Сопровождение. Сопровождают, и я uh-huh. очень переживаю за своих детей. Да, где-то понял. Приходится отпрашиваться, где-то сопровождать, где-то духу дать ребенку, где-то mm-hmm. поцеловать, где-то погладить. И ну, ребенок, конечно, требует всегда поддержки, внимание, да, внимания. И как бы ну, я как мама с ними вожусь, сопровождаю. Енді Айлана, сізде жаңа оқу жылы басталды. Міне, қыркүйек айының ортасына да келіп қалдық, иә. Алда 3 ай жазғы каникулда демалыста болдыңыз. Сіздің демалысыңыз қалай өтті? Не істедіңіз демалыста? Демалысым жақсы өтті. Біз отбасымызбен саяхаттап жүрдік. Астанаға бардық. Сондай-ақ, біз інім екеуміз ойнадық. Ол биыл осы бірінші сыныпқа барды. Керемет, құтты болсын. Тілашар той жасады, иә? Тілашар жасадық. Одан кейін домбыра үйірмесіне барып жүрдім. Домбыра демекші, домбыраны қандай күйлер, әндер шертесіз бе негізі? Иә. Неше жастан үйреніп жатсыз? 11. 11 жастан бастадыңыз, иә? Қазіргі таңда қанша күй білесіз, қанша ән білесіз? 12 күй білем. О, керемет. Бір өнер орталығындағы домбыра үйірмесіне қатысады. Иә, мынау недегі ма? Сенің қасындағы, соның қасындағы, иә? Сол жерге сол күні барасыз, иә? Сол жерге барып жүрген кезде 1-2 жылдай болып қалды, иә? 2 жыл болды, иә. 2 жыл болып қалды, иә? Мектепте демек жаңағындай өзіңіздің жаңағындай сонымен қатар сайыстардан бөлек домбыра тартып жаңағындай иә, бізде керемет музыка жетекшісі бар. Клара Ганнибал, естуіңіз бар шығар. Клара Ганнибал. Она очень такой специалист. И 21-я школа обычно занимает призовые места, да, на смотрах, на других музыкальных мероприятиях.
бізде негізі ана Көкшетауда Ақмола облысы бойынша Ақмола жұлдыздары деген үлкен бір байқау болады ғой. Соған қатысып көрдіңіздер ме негізі? Ақмола жұлдыздарына қатыстыңдар ғой. Бұтырғы-смотырлар сол ғой, иә? Сол кезде сол туралы айтып берсеңіз, не дайындадыңыздар сол кезде Ақмола жұлдыздарында? Біз сол кезде ән дайындадық. Жас буын. Жас буын бойынша, иә? Қандай ән? Ұстазым менің және де Балдаурен. Орын алдыңыздар ма? Алдық, иә. Облыстық деңгейге өттіңдер ғой, иә? Керемет. Енді бір есіңізде қалған бір ерекше бір есіңізде қалған жарыс туралы айтып берсеңіз өзіңіздің ерекше әсер еткен Абай оқуларына. Абай оқулары. Облыстық, қалалық, республикалық қандай? Қалалық, облыстық. Сол туралы қандай әсер алдыңыз сол жерден? Керемет әсер алдым. Енді Абай атамыздың өлеңдерін айттым. Сол бойынша бірінші Абай атамыздың өлеңдерін жаттап, соларды жатқа айттыңыз, иә? Қанша өлең білесіз қазіргі таңда? Қазіргі таңда бір 12, бірақ та есімде кішкене. Бізге бір өлең айтып берсеңіз осы жерде, сізден бір қонақ кәде сұрасақ. Қыз деген өлең айтып берейін. О, керемет ал. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр мылқау танымас тірі жанды, үсті басы ақ қырау түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алсы үскірік аяз бен қар, кәрі құдан қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бүркін кеген оқшыр айтып, қаз аяз бенен қызарып ажарланды. Өте керемейді, арғарай ұмытқаныңызға. Қобалжып отыр шамал, иә? Негізі бізде мектеп кезімізде осылай Абай оқуларына, одан кейін Мұқағали жаңағыдай тағы да Махамбет оқуларына қатысатынбыз негізі. Негізі бала кезде жаттаған өлеңдер бір жағынан бір қалып қояды, бірақ енді барлығы есте қалмайды, ақырын-ақырын ұмытыла бастайды ғой, өйткені жаттығу жасау керек деген сияқты. Енді болашақта жоспарларыңызбен бөліссеңіз, алда қандай жарыстар бар, осы жылдары қандай жарыстарыңыз бар, неге дайындалып жатсыз? Осы жылы олимпиада болу керек. Олимпиадаға дайындалып. Олимпиада қазақ тілінен. Дайындық басталды негізі. Айнаш Манаповна, вот такой вопрос. Вы преподаватель русского и литературы. Я сама по себе очень люблю литературу и стихотворения разные. Вот какое одно, возможно, из любимейших поэтов у вас любимое стихотворение? Пушкин. Пушкин? А какое стихотворение? «Вечер, ты помнишь, вьюга злилась, на мутном небе мгла носилась, луна, как бледное пятно, сквозь тучи мрачное желтела, и ты печальная сидела. А нынче, погляди в окно, над голубыми небесами, великолепными коврами, блестя на солнце, снег лежит, и ель сквозь синий зеленеет, и елка подо льдом блестит». Өте керемет. Сонда бір біздің қонақтарымыз өте керемет болып отыр. Енді құрметті Айнаш апай, сіздің осы жаңа оқу жылына қандай жоспарларыңыз бар, солармен бөліссеңіз? Жаңа жоспар, енді 7-ші А сыныбы менің өз сыныбым. Осы орыс тілі және әдебиет пәнінен олимпиадаға қатысатын балам бар, сол баланы дайындап, орын алуға тырысамыз, және Айланаға көмек жасаймыз. Жаңағы Айдарова Ләз Көкенінің жетекшісі қазақ тілі мен әдебиет пәнінен. Сол осы екі баланы олимпиадада, қалалық, облыстық олимпиадада орын алып, сонда үміттеміз. Өте керемет, иә. Бұйырса қазір сұхбатымызды жалғастырамыз. Жаңа Айлана өзім моделмін деп қалды, иә, біздің келесі айдарымызда осы киім сән үлгісіне байланысты біздің әріптестеріміз дайындаған екен, келесі айдарымызды назарларыңызға ұсынамыз, қабыл алыңыздар.
Выбирая модную одежду на осенний период, можно обратить внимание на тренды, которые будет удобно носить. Если с умом подойти к выбору обновок, они не только покажут ваше чувство стиля, но и впишутся в гардероб и прослужат вам не один сезон. Тренд этой осени – приталенные пиджаки. Дизайнеры оставляют в прошлом моду на оверсайз и представляют вашему вниманию блейзеры с акцентом на талии, они на пике популярности. Такая вариация смотрится элегантно и эффектно, все внимание направлено на силуэт. Без твидового пиджака сложно представить модную жизнь в 2023 году. Если вам хочется моментально повысить цену вашего образа, смело обращайтесь к этому виду жакетов. Такой благородный материал визуально смотрится дорого и элегантно. А еще у вас есть шанс почувствовать себя моделью на показе Шанель. Подобная ткань считается узнаваемой фишкой бренда. Женский кожаный пиджак в осенних коллекциях выглядит достаточно разнообразно. В классическом прочтении или с уклоном в оверсайз модны также укороченные варианты. Есть и цветные вариации пиджака из кожи. Дополнить образ можно или черными аксессуарами в тон наряда, или наоборот яркими и акцентными. Клетка никогда не теряет актуальности, так что смело приобретайте пиджак с таким принтом. Этот жакет будет в моде не один сезон, при этом вы можете выбрать как крупную, так и мелкую клетку. Оба варианта выглядят стильно. В моде уже не один сезон приставка кроп. Это касается свитеров, рубашек, курток и, конечно, пиджаков. У подобного верха есть суперспособность, он идеально подчеркивает талию. Так что не исключайте из гардероба укороченный жакет, он на все 100% справится со своей модной задачей. Удлиненные пиджаки можно считать классикой жанра, ведь именно им отдают предпочтение многие женщины. Такие модели неплохо работают с фигурой. Беспроигрышным вариантом на все случаи жизни станет удлиненный пиджак классического кроя и базовой расцветки. Особой популярностью в последнее время пользуются оверсайз модели. Yeah.
Құрметті көрермен қауым, құрметті достар, құрметті ақмолалықтар, көкшетаулықтар, Көкше нұротанымдық сазды бағдарламасы өзінің жаңағы сұхбатын одан әрі жалғастырады. Арнамызға жаңадан қосылып жатқан телекөрермен болса, баршаңызға тағы да қайырлы таң тілейміз. Иә, Айлана, бағана сіз айттыңыз ғой, жаңа сурет салам дедіңіз, иә? Одан кейін жаңа кітап оқимын дедіңіз. Мысалы, сурет салуға келетін болса, қандай суреттер саласыз? Мен көбінесе портрет. Көбінесе портрет саласыз. Иә. Адамдардың, иә? Ал кітап оқуға келетін болса, қандай кітаптар оқыдыңыз осы уақытқа дейін? Мен Матым Қожа деген кітапты оқыдым. Одан кейін Қамар сұлу. Қамар сұлуды оқыдыңыз, Сұлтан Махмұт Орайғаровтың. Ауыр болған жоқ па? Басылдым кішкене. Аха, түсіндіңіз ба? Иә. Бірақ ол шығармалар енді сәл жетінші сыныптарға ауырлау болатын сияқты. Себебі менің атым Қожа, Бердібек Соқпақбаевтың. Ол енді балалардың тілінде жазылған сондай керемет шығарма. Және де балалық шаққа саяхат деген кітабы бар, соны оқысаңыз болады. Мысалы, жаңа менің атым Қожаны оқыдыңыз. Фильмін көрдіңіз бе? Иә. Екеуін салыстырып көрдіңіз бе? Қалай айырмашылық бар ма? Кішкене бар, иә. Қандай айырмашылықтар байқадыңыз? Анда кішкене сөздері өзгелеу, басқаша. Тағы қандай кітаптар оқыдыңыз? Сосын, қазір қандай кітап оқып жатсыз? Сол Қамар сұлуды кішкене. Бастадыңыз Қамар сұлуды, иә? Керемет. Айнаш Манаповна, расскажите про ваши выходные. Вы как преподаватель очень занятой человек. Многие рассказывают, что сложно работать в школе, в государственной школе. Успеваете ли вы хорошенько отдохнуть за выходные, провести время с внуками или куда-нибудь сходить отдохнуть? Конечно же, учителям на начало года приходится нелегко. Это в общем, и канделек, и планы, и годовые планы, поурочные планы. Ну, немного сложновато. Начало сентября бывает, потом оно все размеренно, как бы по плану все идет. Выходные, конечно, мы любим очень выходные, очень их ждем. А слава богу, что у нас пятидневка, обещали шестидневку. И как бы, выходные как? Казахи какой народ? Очень гостеприимный. Если есть что-то, какой-то повод, обязательно то. И, в общем, у нас практически мы с семьей почти каждые выходные, вот особенно последние, казах там той, таусылмайды, я, той болсын, мы обычно проводим время вот на тоях, на свадьбах, юбилеи. Вот буквально вчера тоже нам пришлось в субботу побыть на юбилее. И вчера мы были тоже на одной свадьбе. И, в общем, а так выходные, а, конечно же, домашние дела, сейчас заготовки, хороших заготовок вам, грибов очень много. Да? И, в общем, да, и у меня есть внуки, девочке 7 лет, мальчику 4 года. И, в общем, как бабушка, я им обещаю всю неделю. И потом субботу, воскресенье обычно провожу с внуками. Классно. Расскажите, пожалуйста, еще о ваших учениках. Вы так с трепетом к ним относитесь? Да, я очень люблю своих учеников, каждого. У меня лицейский класс. В прошлом году было 20 детей, в этом году 18. Это очень одаренные, очень умные, такие, можно сказать, отборные дети. Это лицейский класс. Конечно, у них программа очень сложная. И я очень люблю свой класс, правда. Өте керемет. Енді Айлана, сіз өзіңіздің сыныптастарыңыз туралы айтып берсеңіз бізге. Мен өзімнің сыныптастарымды жақсы көремін. Қалай үйреніп қалдым. Олар өте ақылды, дарынды. Бос уақыттарыңызда, мысалы, өзіңіздің сыныптастарыңызбен, құрбыларыңызбен, достарыңызбен не істейсіздер? Біз бос уақытымызда сөйлесеміз бірге, сосын кинотеатрларға барамыз. Бір-бірдің туған күндерінде барамыз. Айнаш, расскажи, пожалуйста. Айлана. Айлана, расскажи, пожалуйста, какие у тебя есть цели, мечты? Даже будучи в седьмом классе, ты уже стремишься
чему-то. Это же не просто так твое стремление, или как? Мен әуелі осы мектепті жақсы бітіріп, беске бітіріп, одан кейін жақсы бір университетке түсіп, сосын дәрігерге түсіп, бір беделді бетке тұтар дәрігер болғым келеді. Медицина саласын таңдап тұр, иә? Өте керемет, бұйырса сол арманыңызға жетіңіз, Алла қаласа. Енді сіздер отбасыңызбен бос уақыттарыңызға не істейсіздер? Мысалы, жиі саяхаттайсыздар, мысалы, сенбі жексенбі күндері не істейсіздер? Сенбі жексенбі күні біз парқа барамыз, парқта құдырамыз. Одан кейін бір-бірімізбен ойнаймыз. Күлкілі нерді айтамыз. Және де бағана сөзінің басында айттық, сіздің атаңыз бен әжеңіз бар екен, е? Сол кісілер туралы айтсаңыз. Атам мен 75-те, немесе апам, әжем 77-те. Әжеңіз үлкен атаңыз жаңа. Солар туралы айтсаңыз, сізбен қарым-қатынасы қандай, сізге қандай ақыл айтады ол кісілер? Менің сондай-ақ нағашы апам бар, нағашы атам мен нағашы апам. О, керемет. Оларды маған кішкентай кезімнен көп ақыл айтты, мені бақты. Ертегілер оқып берді ма? Қандай ертегілер оқып өстіңіз? Сол қазақтың ертегілері. Соларды оқып өстіңіз, жадыңызға түйдіңіз, е? Керемет. Мен де атам мен әжемнің баласым. Біздің әрі атасы мен әжесінің балалары бір жанды ерекше болады. Өйткені бойына қаншама дарынды, қаншама жаңағындай қасиеттерді сіңіреді. Енді өрендеке сұрақтарыңыз бар ма? Қойып алыңыз. Айнаш, мана апам, еще расскажите, пожалуйста, много ли учеников также участвуют в городских и республиканских олимпиадах? Довольно много учащихся нашей школы участвуют в олимпиадах городского, спортивных соревнованиях городского, областного, республиканского уровня. У нас даже в нашем классе Тлиу Адель прошел в этом году на мировой чемпионат по карате. Вот сейчас его готовят. Этот чемпионат будет проходить в городе Алматы. Адель у нас был отличником до 6 класса, да, сейчас немножко он занесло спортом, и, в общем, немного ему некогда бывает. Но я очень рада. До того скромный мальчик, он даже и не говорил об этом, я буквально мне мама об этом сообщила. Удивительно. Да, мирового уровня соревнования. А вообще по школе я знаю, что школа занимает призовые места в городских, областных, республиканских соревнованиях по карате, по боксу, по шахматам. У нас тоже Жанерке, да, занимала первое место в городском конкурсе, прошла в областной, на областной уровень. В спортивных соревнованиях очень много дети участвуют. Какие кружки у вас есть в школе? В школе у нас есть секции волейбол, баскетбол, тоғызқұмалак, так, футбол, говорила, да? Домбровый кружок, руководитель у нас есть. Потом при школе у нас действует, да, художественная школа, Жулдыз, да? И шахматы, вокал, я знаю, есть. На домбру очень с большой охотой ходят дети. Рукоделие есть, кружки. Өте керемет. Енді сіздерді бізде қаншама телекөрімен көріп отыр, жақындарыңыз, туған туысқандарыңыз, отбасыңыз көріп отқан шығар, е? Елге деген бір жылы легіңіз, тілектеріңіз болса, біз үшінші камераға қарап кезекпен айтсаңыздар. Ал апай, сізден бастайық. Ал енді құрметті көрермендер, осы таңда, осы эфирде отырғанымызға, сұхбат беріп отырғандарымызға өте қуаныштымыз. Сіздерге рахмет, Айланаға рахмет. Айлана себеппер болды, мен осы эфирге келіп отырғаныма. Енді құрметті көрермендер, сіздерге отбастарыңызға амандық, дендеріңізге саулық. Осындай дарында ақылды балаларыңыз көп бола берсін. Отанымыз тыныш, егін көп, еліміз тыныш болсын деп тілеймін. Айтқаныңыз келсін. Ал Айлана. Мен мұғалімі келсем. Ал? Мұғалімі айтқаныңыз келсем. Өзіңіз бір жылы лебіз тілегіңізді айтсаңыз, ата-анаңызға.
туған туысқандарыңызға? Иә, көрермендерге, ата-анама, туысқандарыма сәлем айтамын, сәлем жолдаймын. Сіздерге тек қана денсаулық тілеймін, зор денсаулық, бақыт, аспанымыз әрдайым ашық болсын. Сол. Сіздерге де көп-көп рахмет, алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін алғысымыз шексіз. Тек қана шығармашылық табыс тілейміз, жұмыстарыңыз жаңа берсін деген келеді, дендеріңіз сау болсын, бастарыңыздан бақыт таймасын деген келеді. Айлана бұйырса жаңағы медицина саласына барып, адамдарға пайдалы болып, жаңағындай сондай үлкен мақсат қойып отырсын, үлкен арман қойып отырсын, сол арманыңызға жетіңіз Алла қаласа, сабағыңызды бұдан да жақсы оқып, бұдан да биік белестерді, асқар шыңдарды бағындыруға жазсын Алла Тағала. Ең басы талмаңыз, ең басы шаршамаңыз, тек қана алға. Сізге де абай, Айнаш апай, сізге де тек қана сәттілік тілейміз. Осындай Айлана сияқты керемет дарынды оқушыларыңыз көп болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, отбасыларыңыз аман болсын деген береді. Да, спасибо, что пришли к нам. Было очень приятно с вами пообщаться. Я рада, что ты такая талантливая девочка, yeah. И что ну, у тебя такие прям цели в 7 классе, это удивительно. И вам, Айнаш Манаповна, я желаю успехов, легкой работы. Пусть ученики вас любят, уважают, почитают вас как преподавателя. Успехов вам! Енді құрметті теле көрмен, осындай керемет қонақтарымыздың құрметіне, сіздердің құрметтеріңізге керемет ән шашу қабыл алыңыздар. Thank you.
Я қадірлі көрермен қауым, осылай керемет сұхбатымызды аяқтауға, керемет эфирімізді аяқтауға шақ қалды. Бізге берілген бір сағат көлемі де міне көзді ашып жұмғанша өте шықты. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін Көкше нұры танымдық сазды бағдарламасын көргендеріңіз үшін көптен көп рахмет. Міне жаңа апта басталып жатыр. Жаңа апта тек қана сәттіліктерге, толағай табыстарға, жақсы сәттер мен мүмкіндіктерге толы болсын. Ақшаларыңыз көп болсын, уайымдарыңыз жоқ болсын деген келеді. Әрдайым жүздеріңізден күлкі кетпесін, жүректеріңізден иман кетпесін деген келеді. Және де күн сияқты әлемге нұрыңызды шашып, айналаңызға әдемі жылулығыңызды сыйлап жүре беріңіздер. Бұл Көкше нұры танымдық сазды бағдарламасы әрдайым Көкше телеарнасы қосулы болсын. Бізбен бірге болғандарыңызға көптен көп рахмет. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Спасибо, что были с нами. Мы желаем вам сегодня отличного настроения, хорошего позитивного настроя, успехов вам, дорогие наши телезрители. До скорой встречи.